Әуе қалашығы ауданында гаражда тұрған көлік жарылып, бір адам дене күйігімен ауруханаға түсті. Қатты жарылыстан жапсарлас салынған 5 гараж қирады. Бүгін 7-ші шақырылымдағы облыстық маслихат депутаттарына мандаттары тапсырылды. Алғашқы сессия жұмысына облыс әкімі Оңдасын Оразалин қатысты. Былтыр Ақтөбе хром қосындылары зауытында 5 жұмысшының өлімі үшін айыпталғандар ақталып шықты. 3 айыпталушының да әс-әрекетінен қылмыс белгілері анықталмады. Армыстар, эфирде кешкі жаңалықтар, студияда Салтанат Оңғар. Әуе қалашығы ауданында гаражда тұрған көлік жарылып, бір адам дене күйігімен ауруханаға түсті. Оқиға бүгін таңғы 7:30 шамасында болған. Куәгерлердің айтуынша, таңда гараж ішінен гүрс еткен дыбыс шығып, кейін өртенген. Қатты жарылыстан жапсарла салынған 5 гараж қираған, екеуі қатты бүлінген. Жалынды ауыздықтауға 21 өрт сөндіруші мен 5 техника жұмылдырылды. Әуе қалашығы ауданы тұрғындарының ұйқысын қашырған оқиға бүгін таңда болған. Жарылыстың қатты болғаны соншалық, екі гараж қирап тағы үшеуі бүлінген. Он тоже пострадал, бедненький. Дыбыс қатты болды. Мен қазір гаражымның қирап қалғанына қынжылып тұрған жоқпын. Көршіміз аман қалса болды. Қазір жағдайы қиын. Күнде бірдеңе болады деп қорқасың. Таңертеңгі дыбысты естігенде не болып қалды екен деп қорықтым. Адамдар аман болса болар. Қалғанына шүкіршілік етеміз. Жарылыстың салдары анықталу үстінде. Әзірге болжам бойынша зардап шеккен 50 жастағы жүргізуші гараж ішінде тұрған темір тұлпарын оталдырып, өзі сыртқа шығып кеткен. Болуы мүмкін. Денесін 35% күйік шалған азамат облыстық жедел жәрдем ауруханасына жеткізілген. Үйдің қасында орналасқан гараждан өрт шыққандығы туралы хабарлама келіп түсті. Оқиға орнына нөмір 2-ші және нөмір 3-ші өрт сөндіру бөлімінің жеке құрамынан 21 адам және 5 бірлік техника шықты. Оқиға орнына жеткен кезде көліктен өрт шығып, және қасында тұрған гаражға жалғасқандығы анықталды. Әуе қалашығы ауданда сонау 1989 жылдары тұрғызылған жертөле іспеттес гараждар әлі күнге сақталған. Ауданның байырғы тұрғындары гараждарын жақсы күйде сақтаған. Тұрмысқа қажетті барлық бұйымдарды осында жинайды. Көпшілігі көліктерін кіргізіп қояды. Жұлдыз Мирханова, Сергей Калашников, Тәулік. Бүгін 7-ші шақырылымдағы облыстық маслихат депутаттарына жаңа мандаттары тапсырылды. Алғашқы сессия жұмысына облыс әкімі Оңдасын Оразалин қатысты. Облыстық маслихат төрағасы болып, Такталифум Есенғұлов хатшысы ретінде Амангелді Нұғманов тағайындалды. Облыстық сайлау комиссиясының төрайымы Гүлнар Күнбаева халық қалаулыларын өңірде өткен сайлаудың қорытындысымен таныстырды. Жетекші партиялар додасында 33 депутат облыстық маслихатқа өткен. Оның басым бөлігі Нұр Отан партиясы атынан сайланып отыр. Биылғы жылдың алғашқы сессиясына депутаттар түгел жиналды. Сайлауда жеңіске жеткен партиялар атынан таңдалған депутаттар саны 33. Бүгіннен бастап жұмыстарына кіріскен халық қалауларына мандаттары табысталды. Еще раз всех депутатов поздравляю. Желаю вам большой. Депутаттар құрамында 11 әйел бар, 13 кәсіпкер, 4-теуі мемлекеттік басқару қызметінде еңбек етеді. Ең жас депутат 24 жаста. 14 аумақтық, 517 учаскелік сайлау комиссия, жалпы саны 3547 комиссия мүшелері қатысты. Қазақстан Республикасындағы сайлау туралы Конституциялық заңға енгізілген өзгерістерге сәйкес, барлық деңгейдегі мәслихаттардың депутаттығына 5 саяси партиядан, 29 жаста толмаған жастар және әйелдер саны, оған енгізілген адамдардың жалпы санының кемінде 30% құрайтын 60 партиялық тізім ұсынылып, 504 кандидат тіркелді.
Жалпы өңірде өткен сайлауды 1883 саяси партия өкілдері қадағалаған, сондай-ақ 406 селімді өкіл, шет мемлекеттерден келген 6 бақылаушы жұмыс жасаған. Айта кетелік, биылғы жылдың бірінші сессиясында жұмыс барысын пысықтап алған депутаттар құрамы облыслық мәслихаттың төрағасы мен хатшысын сайлап алды. 5 тұрақты комиссия жұмыс жасайтын болады. Әлеуметтік мәдени даму, аграрлық мәселе, құрылыс, тұрғын үй коммуналдық шаруашылық мәселелері назардан тыс қалмақ емес. Жұлдыз Мирханова, Сергей Калашников, Тәулік. Ақтөбеліктер жыл басталысымен ауыз су мен жылуға төленетін коммуналдық шығын 2 еселеніп кетті деп қапалы. Ал Ақтөбе Су Энерджи Груп жауапкершілігі шектеулі серіктестігі дүрлігуге негіз жоқ екенін түсіндірді. Компьютер жүйесіндегі ақаудан қағаз және электронды түбіртектерде төлемдер қате көрсетіліп кеткен. Осы түбіртектермен төлем жасап үлгергендердің артық ақшасы есеп шоттарында сақталады. Ақтөбе Су Энерджи Груп жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің ауыз су жылу және кәріз жүйесіне тарифы өзгерген жоқ. Өкінішке орай, мына қазіргі таңда бізде қаңтар айына кішкене қателіктермен шөттер шығарылып кетті. Сол себепті қазіргі таңда соны алдын алу жөнін біз жүзеге асырып жатырық. Ол үшін, конечно, халқымыздан, Ақтөбе тұрғындарынан кешірім сұраймыз. Егер төлеп тастаған жағдайы болса, жаңағы дұрыс көрсетілмеген шот бойынша, оны да біз қайта жаңағы қарастырып, ол жаңағы артық төленген ақшасы өз шоттарында, дербес шотында болады. Былтыр Ақтөбе хром қосындылары зауытында 5 жұмысшының өлімі үшін айыпталғандар ақталып шықты. Олар бөлім бастығы, цех шебері мен ауысым бригадирі. Нөмірі 2-ші қалалық соты баспасөз қызметінің хабарлауынша 3 айыпталушының да іс әрекетінде қылмыс белгілері болмаған. Сотта оларға заңсыз қудаланғаны үшін моральдық өтемақы талап ету құқығы бар екені де айтылды. Ал зауыттағы қайғылы оқиға марқұмдардың еңбек қауіпсіздігін сақтамағанынан болған. Еске салсақ, былтыр 28 мамыр күні зауытта химиялық ертіндісі бар 50 текше метрлік бөшкені тазалау кезінде күйіп қалған болатын. 4 адам оқиға орнында қаза тапты, ал 5-ші ауруханада көз жұмды. Ақтөбе қаласының номер 2-ші соты мен қылмыстық кодекстің 156-ші бабы 4-ші бөлігімен сотқа берілген Балтағожин, Бисембин және Мухановқа қатысты қылмыстық іс қаралды. Аталған тұлғалар қауіпсіздік техникасы мен еңбекті қорғау ережелерін бұзып, салдарынан абайсызда зауыттың 5 қызметкерінің өліміне әкеп соққан деп айыпталған. Сотта жазатайым оқиғаның себебі зардап шеккендердің, оның ішінде цехтің жауапты шебері орынбасар Бесембиннің өрескел абайсыздығынан болғаны анықталды. Ол технологиялық процестің іске қосылғанын және ішіндегі механизмдер қосылып жұмыс істеп тұрғанын біле тұра, жұмысшыларды қауіпті алқапқа түсер алдында құтқару белдігімен қамтамасыз етпеген. Жол көлік оқиғаларын болдырмау мақсатында қазір облыс аумағында қауіпсіз жол жедел алдын алу іс-шарасы өтіп жатыр. Рейд жұмыстары басталған 13-ші қаңтардан бері жол ережесін бұзуға қатысты 500-ден аса директор келген. Көлік жылдамдығын шамадан тыс арттырып, айналасына қауіп төндірген 70 жүргізуші жауапқа тартылды. Ал көлікті мас күйінде айдаған 5 адам анықталды. Жол көлік оқиғаларының алдын алу мақсатында Ақтөбе облыс аумағында ағымдағы жылғы қаңтар айдың 10-16 күн аралығында қауіпсіз жол атты профилактикалық іс-шаралар өткізілуде. Іс-шараның бірінші күнінде облыс көлемінде 512 әкімшілік құқық бұзушылық анықталды. Оның ішінде 8 жүргізуші көлік құралын мас күйінде басқарған үшін, 5 жүргізуші көлік қозғалысының қарсы бағытына шыққан үшін және 70 жүргізуші белгіленген жылдамдықтан арттырған үшін әкімшілік жазаға тартылып отыр. Облыс және қала әкімдері қабырғасы шыныдан жасалған кабинеттерге отырғызылуы мүмкін. Бұл туралы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің төрағасы Алик Шпекбаев айтты деп хабарлайды Спутник Қазақстан. Бұның бәрі біртіндеп жасалады. Қазір кейбір ғимараттар кеңестік заманда салынған. Оны қайта салып шығу мүмкін емес. Ал жаңа ғимаратта міндетті түрде болады, деді Шпекбаев журналистерге берген сұхбатында. Агенттік басшысы осы саладағы жұмыстың кезең-кезеңмен атқа арлатынын жеткізді. Аудан әкімінен бастап барлық шенеунік ашық кабинетте отырады. Ел және әлемде болған оқиғалар келесі топтамада.
Сирияда Израиль күштерінің шабуылынан Башар Асад пен одақтас ел әскерінің кемінде 40 сарбазы мерт болды, ондаған адам жараланды. Рейтерс мәліметінше израильдіктер Ираннан Сирияға әскермен қару-жарақ тасымалдайтын бағытты нысанаға алған. Британдық құқық қорғаушылардың мәліметінше Израиль қорғаныс армиясы Ирак шекарасына жақын Дейр-эз-Зор қаласының шығысына 20 шақты соққы берген. Қаза болғандар мен зардап шеккендердің ұлты айтылмайды. Алайда бақылаушылар аталған аумақта Хезболла мен Фатимиун бригадасы құрамында соғысып жатқан тек ауған ирандық әскер шоғырланғанын айтады. Ресейдің Хабаровск өлкесінде бүгін таңда бір отбасының 5 мүшесі тілсіз жаудың құрбаны болды. 9 қатарлы тұрғын үйдің 2-ші қабатындағы өрт шыққан пәтерде ерлі зайыптылар олардың 2 баласы мен келіншектің әкесі көз жұмды. Ыстың иісін сезінген көршілердің шақыртуымен оқиға орнына өрт сөндірушілер 10 минут ішінде жеткен. 10 шаршы метр аумақтағы жалын 1 сағат ішінде сөндірілген. Абайсызда кісі өлтіру бабымен қылмыстық іс қозғалды. Шұғыл тергеу тобы өрттің шығу себебін анықтауға кірісті. Америкада 1953 жылдан бер алғаш рет өлім жазасы жүзеге асырылды. 52 жастағы Лиза Монгомери 2004 жылы 23 жастағы жүкті әйел Бобби Джо Стинетті тұншықтырып өлтіріп, оның ішін жарып құрсақтағы 8 айлық шаранан ұрлаған. Тергеу барысында ол қылмысының мойындады, сәби тірі қалды. Өлім жазасы кеше Индиана штатындағы Терре-Хот түрмесінде қылмыскерге ине егу арқылы орындалды. Адвокаттар сотта әйелдің психикалық ауытқуы болған алға тартып, оны өлім жазасынан қорғап қалмақ болған деп жазды Deutsche Welle. Жалпы ақш билігі елдегі өлім жазасына мораторияда былтыр шілде айында алып тастаған болатын. Бельгия королі Филипптің кортежі кеше-кеште Брюссельдегі тәртіпсіздіктердің ортасында қалып қойды. Монархтың көлігі полицияның жол көрсетуімен қақтығыс болып жатқан лит алаңымен өткен. Наразы топ корольді танып қалып, көлігін таспен атқылаған. Тас монархтың зардап шекпегенін айтады. Брюссельдегі ереуілге 23 жастағы гвинеялық азаматтың полиция учаскесінде көз жұмуы себеп. Карантин тәртібін бұзған жігітті полиция құжаттарын тексеру үшін ұстаған. Полиция учаскесінде ол жүрек талмасынан қайтыс болған. Марқұмның отбасының үндеуімен Брюссельде өткен манифестацияға 500-дей адам қатысты. Олар тәртіп сақшыларын балағаттап таспен атқылаған. Оқиға орнына жіберілген арнайы жасақ жағдайды қалыпқа келтірді, ондаған адам ұсталды. АҚШ Конгресінің өкілдер палатасы президент Дональд Трампқа 2-ші мәрте импичмент жариялады. Президент адамдарды бүлікке шақырды деп айыптаған қарарды палатаның 232 мүшесі қолдаса, 197 конгресмен қарсы дауыс берді. Шешімді қолдағандар арасында республикалық партияның 10 мүшесі бар. Трамп АҚШ тарихындағы Конгрестің төменгі палатасы 2 рет импичмент жариялаған алғашқы президент. Енді оны қызметінен кетіру мәселесін Конгрестің жоғарғы палатасы Сенат шешуі керек. Оған тағылған айыпты сенаторлардың 3-тен 2-сі қолдаса ғана импичмент жүзеге асады. Қызылорда облысында көлік апатынан 5 адам қайтыс болды, тағы 5-еуі ауруханада жатыр. Оқиға кеше Құмкөл-Қызылорда тас жолында болған. Toyota Hilux пен Mercedes-Benz Sprinter көліктер соқтығысты деп хабарлайды Қызылорда облысының әкімдігі. Апат салдарынан оқиға орнынан 2 жүргізуші мен 1 жолаушы көз жұмды. Кейін ауруханада тағы 2 адам жан тапсырды. 5 адам ауруханада жатыр. Оқиға орнында полиция және төтенше жағдайлар қызметі жұмыс істеп жатыр. Апатқа жол ережесін бұзу себеп болуы мүмкін делінген хабарламада. Қарағанды облысындағы көмір шахтасында апаттан бір адам көз жұмып, екеуі зардап шекті деп хабарлайды өңірлік әкімдіктің ресми сайты. Кеніште бұрғылау жұмыстарын жүргізіп жатқан кезде метан газымен ұсақ көмір фракциялары ауаға тарап, жұмысшылар уланған. 2 адам қазір облыстық медициналық орталықтың токсикология бөлімшесінде жатыр делінген хабарламада. Тау-кен шебері мен машинистің көмекшісі оқиға орнынан кетіп үлгергенімен машинистің өзі шыға алмай қалды. Ал апат кезінде шахтада 3-ші ауысымның 137 жұмысшысы болған, оның 136 шығарылды. Аталған дерек бойынша төтенше жағдайлар министрлігі өндірістік қауіпсіздік комитетінің Қарағанды облысы бойынша департаментінің жанынан арнайы тергеу комиссиясы құрылды. Ертең 7-ші шақырылымдағы парламенттің 1-ші сессиясы ашылады. Оған мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев қатысады. Сессияда президент алдағы реформалар туралы айтып, парламентте оның ішінде мәжілістің жаңа құрамының алдында үндеу жасайтынын айтқан болатын. Бүгін орталық сайлау комиссиясы жаңадан сайланған барлық депутатты жинап, арнайы куәліктерін тапсырды деп хабарлайды Спутник Қазақстан. Денсаулық сақтау министрлігі соңғы бір тәуліктің ішінде коронавирус пен пневмониядан қайтыс болғандардың есебін жариялады деп хабарлайды Спутник Қазақстан. Ресми мәліметке сәйкес, кешеден бері республика бойынша 3 адам коронавирустан қайтыс болса, ковидтік пневмониядан 2 адам көз жұмды. 13-14 қаңтар аралығында коронавируспен 834 адам анықталса, ковидтік пневмониямен 91 адам тіркелді. Қазіргі кезде 23608 адам коронавирус инфекциясынан емделіп жатыр. Стационарларда 5850 науқас жатыр, 272 адамның жағдайы ауыр. Арнамызда шағын жарнамалық үзіліс, үзілістен соң көретін ақпараттар легіне назар аударыңыздар. Зейнетақы қорындағы ақшаны алушылар табыс салығынан босатылмайды, бірақ жеңілдіктер қарастырылған.
Елім деп соққан жүрегі кеңес одағының батыры Алия Молдағұлованың ерлікпен қаза тапқанына 77 жыл. Рахат дегеніміз бақыттың қуатында екені дәлелденген. Өзіңізді және жақындарыңызды «Эспрессо» кофейнясының тіл үйрерлі тәттілермен еркелетіңіз. Торттардың кең таңдауы, кез келген талғамға сәйкес дайыны және тапсырыспен жасалады. Джем қосылған пирогтар және дәмді пицца. Мереке мен қарапайым күнде де қуаныш сыйлаңыз. «Эспрессо» кофейнясы «Локомотив» кинотеатрында. Жарнамаңыздың мүмкіндіктерін кеңейтіңіз. QR-коды бар жарнама. Рик Атварнасы мен Эврика газетіндегі баннерлерді қарау үшін сіздің сайтыңызға немесе Instagram парақшасына бір рет шерту арқылы ауысу мүмкіндігінің жаңа қызметі. Қараңыз, сканерленіңіз, кіріңіз. Небәрі смартфоныңызды бағыттаңыз. Рика медиа тобының жарнамалық қызметі. Шоқан Уәлиханов көшесі 35, Локомотив кино театры. Телефондары 220 250 220. Сіз жай ғана жарнама бергіңіз келеме? Күрделі прайссыз, артық сандармен нұсқаулықсыз. Ақыры таңдаудан шаршадыңыз ба? Бізге сіз жеңіл есептесе аласыз. Не бары 3 жарияланым пакеті. Үнемді, ыңғайлы, сыйымен. Рика медиа тобының жарнама қызметімен ойыңызды кәсібіңіз үшін босатыңыз. Қарапайым ұсыныс, дұрыс шешім. Анықтама телефоны 220 250 222 300. Зейнетақы қорындағы ақшаны алушылар табыс салығынан босатылмайды. Бірақ салықты өтеудің тиімді жолдары ұсынылады. Жаңа тәртіп бойынша енді зейнетақы қорының бөлімшелеріне бармай-ақ жарна мөлшерін электронды түрде тексеруге мүмкіндік бар. Бұл жерде екі түрлі тәсілмен алуға болады. Электронды цифрлық қолтаңба және де жеке сәйкестендіру номерімен пароль арқылы білуіне болады. Ұялы қосымша арқылы барлық ақпаратты көріп отыруларына болады және де зейнетақы қорын сайтында жеке кабинетіне кіріп те барлық ақпаратты алуына болады. Зейнетақы қорындағы белгіленген мөлшерден артық қаражат екі түрлі мақсатқа беріледі. Салымшының тұрғын үй жағдайын жақсарту және емдік шаралар үшін. Тұрғын үйге қатысты жағдай бойынша ипотекалық төлемдерді өтеуге де рұқсат беріледі. Қазір бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорының өкілдері есепшоттағы артық ақшаны алуда айтарлықтай кедергілер туындамайды деп сендіруде. Қаражатты беруші өкілетті орган отбасы банкі болып табылады. Зейнетақы қорына түскен ақша да салымшының табысы болып есептеледі. Сондықтан қордағы артық қаражатты алушылар 10% салық төлеуі тиіс. Жаңа өзгертулер бойынша салықты өтеудің де екі түрлі жолы бар. Біріншісі, қаражат қолға түскен бойда кіріс департаментіне барып салық төлеу. Екінші мүмкіндік, зейнеткерлікке шыққан соң салықты бөліп-бөліп төлеуге де болады. Орталық базар маңындағы көше саудасы күннің ызғарына қарамастан қызу. Аяқ астында отырып, тамақтан бастап, киім-кешекке дейін сататын саудагерлер қатары көбеймесе азайып жатқан жоқ. Тәртіп сақшылары олармен күрес жүргізгенімен еш нәтижесіз. Алмаймыз, өткен деген әр жерде қолдарын жумайды, қалай болса солай тұрады, болмайды алуға. Тазалық несіне келмейді ғой, сәйкес келмейді. Сондықтан үнемі балалар жейді оны, мысалға үйде. Төмендеу бола берсін, бір-екі разница бағасы, бір-екі жаңағыдай не ғой? Теңге. Редко. Расположение неудобное просто. Вообще не покупаю. Почему? Только внутри. Не знаю. Замерзшие они все. Елім деп соққан жүрегі. Бүгін кеңес одағының батыры Алия Молдағұлованың облыстық мемориалды музейінде осындай атаумен еске алу кеші өтті. Онда қазақтың батыр қызы Алия Молдағұлованың ерлікпен қаза тапқанына 77 жыл толуына орай тың мәліметтер айтылды. Шараға жиналған жастар назарына музей қызметкерлері мергендер майданнан хат атты тақырыптық көрме ұсынды.
Алия патриоттық клубы, соның мен жетекшісімін. Соған жаңағы біздің Алия патриоттық клубының студенттері, оқушылары қазіргі жаңағы шарада белсенді қатысып, өздерінің Алияға, Алияның жазған, Сапураға жазған хаттары, туғандарын жазған хаттарын оқып береді, және ән орындап, өлеңдер оқылады. Осы Алияның қаза тапқан күніне орай.